Әдетте жаңа жыл басталған сайын тұрғындардың тариф 1-ші қаңтардан бастап қымбаттай ма деп үрейге түсетін де сондықтан себебі жылу мен су электр бағанасы бірнеше есеге шарықтамаса арзандаған күн әлі болған жоқ. Сондықтан қанша көдірсе де көнбес қамал жоқ. Жыл санап емес, күн санап өседі. Епостық жырлардағы батырлардың орнын қазір тариф бағасы басқан. Жылу, жарық және сумен қамтитын мекемелердің жылдағы сылтауы, құбырлар мен құрылғылардың тозуы, алайда қымбаттатқанмен қарық болып жатқан халық жоқ. Забивается чопик и уезжается. Құбыр жарылған жерге келген бригада тесікке кішкене сынақ ағатта кетіп отырады, ал апаттан жоғалтқан шығындарды тұтынушыларға бөліп тастайды. Бұл ашықтан ашық тонау ғой, сондықтан коммуналдық мекемелерді мемлекет өз меншігіне алу керек деп ойлаймыз. Мүмкін мемлекет құзырында болса, өз қаражатын желге шашпайтын шығар деген үміт қой. Өйткені коммуналдық қызмет көрсететін ұжымдар тариф ақыларынан бөлек бюджеттен де көмек алатыны тағы бар. Таблицаны көрсетті. 661 миллиардтың орнына 1 триллион 300 миллиард жинаған тұтынушылардан. Екі жақтан алып отқаннан кейін жылауға ақшаларымыз жоқ деп тарифті көтеру керек деген енді себепсіз деп айтуға болады. Айтылған қыруар қаражат кімнен жиналып және қайда жұмсалды? 20 жылдай жылу мен энергия саласында ғылыми зерттеулер жүргізген Бақытжан Әлменов өзі білетін әдіспен есептегенде тариф құны қазіргіден 2-3 есе арзан болу керек деген пікірде. Бұл жерде жариялылық жоқ дейді. Бұқаралық ақпарат құралдарына әрқашында методикасын береді, ал бірақ сол методикамен қалай қолданып, қандай расчет істегенін оны ешкімге бермейді, көрсетпейді. Міне сол жерде бәрі жасырылған. Монополия болғаны дұрыс емес. Жеке меншіктің құзырында болса және мемлекеттің де тарапынан болғанда конкуренция арқылы, бәсекелік арқылы негізгі сапалыға жұмысқа жетуге болады. Қайдан құлақ шығарса да өз еркінде болған монополистер жоғарыда айтылған триллиондар үшін қараша халықтың жанайқайын елемейтін де болған. Оған қой деп қожалық жасайтын билік те бейтарап. Тарифтің өсу мәселесі көп жағдайда зейнеткерлермен егде тартқан азаматтарды толғандырады екен. Өйткені коммуналдық төлемдер әзірге осы санаттағы азаматтардың қалтасына ауыр тиіп отыр. Халық бүгінгі күнде уже шыдамай отыр. Бақтынұр Әлібай, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.